Қазақ елі жалпақ жаһандағы қазақтың қамқор қорғаны болу керек. Арымсың Алталаш. Сіздермен әңгімеде болатын Нұрхан Сұлтанбайұлы Сәменбет. Тұран даласы, Түркістан аймағы, Шымкент шаһарынан. Наурыздың 18-ші жұлдызы, 2019 жыл. Менің WhatsApp телефон нөмірім 8702-319-04-61. Ағайындар, қазақ елі жалпақ жаһандағы қазақтың қамқор қорғаны болу керек. Бұл әр қазақтың кеудесіндегі ақ тілек, ақ ниет, үкілеген үміт. Бірақ қазақ елі осы дүниедегі жалпы қазақтың қамқоры бола алып отыр ма деген заңды сұрақ тағы да жалғасады. Осы үмітке байланысты сұрақ пайда болады. Мысалы, дүние жүзіндегі еврейлер қайбір елде еврейлер болса, ол басқа ұлттардың тарабынан, басқа елдердің тарабынан, немесе басқа бір ұйымдардың, тағы бір күштердің тарабынан моральдық жақтан тәні жаны жаза көрсе, оларға араласады. Заң шеңберінде басқалай да шеңберлер көп қой өмірдегі. Сол шеңберлерге сыйғызып отырып, араласып, оның есе теңдігін алып береді. Өзінің дүниедегі еврейіне ешкімге көзіне шұқытпайды. Сондықтан ол әлемде еврей болып тұр. Ал осыдан кейінгі біз Кеңестер одағының шекпенінен шыққан елміз, 150 миллионның үстінде орыс бар дейміз. Россияның халқының өзі 150 миллион, оның ішінде орысы да бар, басқасы да бар. Сол орыс ұлты, яғни орыс ұлтшылдары, немесе сол Ресей федерациялық мемлекеті әр қандай шетелдегі бір орыс басқалардан зиян шексе, басқалардан ар ұжданы тапталса, оны ол орыс азаматы ретінде, Ресейдің азаматы ретінде қарайды. Сен Қытайдың қазағысың, сен Өзбекстанның қазағысың, сен Түркияның қазағы, сен Иранның қазағы екенсің, сен моңғолдікі деп бізге ұқсамайды. Міне. Мысалы айтайын, өткенде Қазақстан Жазушылар одағының мүшесі, ақын, журналист, белгілі үлкен қаламгер, азаматтық ойы асқақ Мырзан Кенжетай ағамызбен сұхбат құрдық. Сол сұхбат барысында ол кісі осы Шығыс Қазақстанның бір Шығыс Қазақстанда, яғни Өскемен қаласында бір орысты біреу ұрып кетеді дейді. Ол мас болып жүрген орыс екен, түннің ішінде орыс ұлтының өкілі, яғни азамат. Орыс азаматын біреу ұрып кетеді. Оны ұрып кеткен тән жазасын берген адам, мас болып жүрген адамды. Өзбек пе, қазақ па, татар ма? Енді Қазақстанда 130 неше ұлттың өкілі бар дейміз ғой енді. Кегізде бір екі адамдыра бір ұлт деп есептеп жүрміз. Солардың бірі бір қазақ екені белгісіз. Міне сонда ол Ресеймен байланысты болса керек, Ресейге звондаған екен, Ресейдің бір мир дейді, бір өлкесінің басшысы біздің Қазақстанның құзырлы адамдарына шыққан, билікке шыққан. Сен өз Шығыс Қазақстанды не бітіріп тұрсың, ана біздің орыс ағайын сабатық болғасын дейді. Міне бұлардың не түсінуге болады? Көшедегі бір маскүнеміне дейін, арақкеш болып тозып жүрген адамына дейін олар ие болып жатыр. Қазақтың сөзімен айтқанда қанаттыға қақтырмай, тұмсықтыға шоқтырмай, қанатының астына алып қамқорлық жасаған деген міне осы. Міне державалықтың белгісі. Ал қазақ елі де тәуелсіздік алғанына міне 30 жылға аяқ басады. Енді 30 жылда біз бір 30 қазақты азаптан құтқара алдық па? Жанды мысалын айтайын.
Шекарадан амалсыздан өтіп Қытай шекарасынан. Осы шекараны бұзып өтті деген бір сөз бар. Өткенде бір заңгер Сейсенғазы деген ағамыз айтып еді, ол шекараны бұзып өтті дейтін, ол шекараны партлатқан жоқ, шекараны торын қиған жоқ. Ол шекарадан амалсыздан пана іздеп өтті Қазақстанға деп айту керек деп. Сол заңгер адвокат ағамыздың сөзін айтқанда, шекарадан пана іздеп Қытай шекарасынан өтіп, өзінің тарихи отанына, Қытайдағы генетистік үлкен жаза лагерінен қашып шығып, сонда жұмыс істеген Сайрагүл Сауытбай. Енді кезек саған келді деген кезде, анадардың басына түскен ноқта мен, ноқтаға менде кимес менді басым. Менде енді қалған өмірімде азаппен мына дүниемен қоштаспайын, тарихи отаныма барайын. Құдай қосқан қосағым бар, екі балам бар, соған барайын деп құстай ұшып құйғытып қазақ еліне жетті ғой. Міне осыған бәленбай айдың жүзі болды. Соттан сот, оттан от, ешқандай қамқорлық жоқ. Ақылың жетпейді, санаң жетпейді, күңгірт дүние. Күңгірт дүние, жылым дүние. Неге ондай деген сұраққа жауап таба алмайсың. Бұл бір. Ал енді сол Қытайдағы генетистік әлем халқын, әлемдегі құқық қорғаушыларды, әлемнің адам құқықтарын қорғайтын ұйымдар, мемлекеттер, Америка Құрама Штатының жаңағы біздегі парламент сияқты конгресстер, Бірлескен Ұлттар ұйымы, барлық дүние жүзіндегі адам құқығын қорғайтын өркениетті елдер жапа тармағай Қытай жауыздығын, Қытай билігінің жауыздығын әлемге әшкерлеп, тіпті олардың кейбір залымдығынан үрейленіп, өздерінің етек жаңын жеңін қымтап жатқанда сол елдің қылмысын әлем айдай әлемге ашып, сондағы мына Қазақстанды жетім қалған, жесір қалған, тірі жетім мен тірі жесірдің маңдайынан сипап, сауатты түрде біткен Еуропаны, біткен Ақшты, батысты, жалпақ дүниені ақпараттықпен қамтамасыз еткен сауатты жігіт, ой дұрыс қырда Қытайым аман болсын деген бабаларымыз. Мез Қытаймен жауап емеспіз. Қытай билігінің бүгінгі генетистік аз ұлттарды жұтып жатқан саясатын тоқтату біздікі деп тұрып лекция жасап, отаныңды сүй, еліңді сүй, шеруге шықпа, арандатып қаласың, мемлекетті арандатасың, ел отанымызды сүйеміз. Ел басына Қазақстан ұлттық қауіпсіздік комитетіне, сыртқы істер министрлігіне, Нұр Отанға арыз жаз. Сол арқылы халықаралық деңгейде ақ қағаз бен қарасияға арыз жазып, араша болайық аждаһаның аузында жұтылып баратқан бауырларымызға, түріктектес ұлттарға деп жан алып, жан беріп, білек сыбанып, күндіз демей, түн демей күндіз күлкісін, түнде ұйқысын бұзған бауырымызды тападай тал түсті Алматыдағы Рақат қонақ үйінің 818-ші бөлмеде бөріші торғылдап, күндіз бірнеше күн торғылдап, бірнеше күн емес, бірнеше айлар бойы қақпан құрып, тұзақ құрып, амалдап, еденді қанға бояп, ұшақпенен Астанаға алып кетті. Біздің қорғағанымыз осы ма? Біз тәуелсіз ел болдық деп қуанғанымызда жер бетіндегі қазақтың барлығы бақыттан басайланып, бөріктерін аспанға атты ғой. Сонда қуанышымыз осы ма? Біз анау Еуропадағы дүниенің 40-тан астам мемлекетінде шашылған қазақ бар. Мына іргелес есенгідегі елдерге, тымыдыдағы елдерде қазақтың, Қытайдағы қазақтың жыртысын жыртып, сол елде тұрған, сол елдің азаматтарының жоғын жоқтаған орнына өзімізге сол елге жұмыс жасап, Қазақстанның сыртқы істер министрлігі істейтін жұмыстың барлығына жұмылып, өздері кірісіп,
Қазақстандағы жазушыларды, ақындарды, өнер адамдарын, қоғамдық ұйымдарды үгіттеп, олардың намысын жанып, осындай от пен судың ортасында өзінің отанын сүйген, қазақ елін сүйген, оның басшысының саясатына бағынған, оның заңын өзінің кеудесіне қойып, жүрегіне қойып бағынған, соған қызмет істеген азаматты біз бүгін үйқамақта отырмыз. Ертең 19 наурыз 2019 жылы оның тергеуі. Құдайға айту шүкір, Аллаға деп айтамыз. Халықаралық деңгейдегі өте сауатты адвокат, заңгер, өте білімді адам, орысша, қазақша, ағылшынша сауат өте жоғары, сауатты заңгер Айман Мұсақожа, Айман Омарова. Омарова Айман ханым жәрдем береді деп ойлаймыз. Сонда біз қанды ел болдық. Серікжан Біләш Қазақстанның өз азаматы ғой. Өз азамат. Сайрагүл Сауытбай сол елін аңсап келген, о да қазақ диаспорасының бірі ғой. Осындай тағдырларды табанға таптау, осындай адамдарды өз елінің азаматын, өз елінің ұлтшылын, отаншылын, патриот азаматтарды табанға таптап, олардың ғұмырын жойып, олардың үнін ертерек өшіру. Серікжан Біләш кеше айттым, не бар 45 жас кенді келді. Кемеліне келіп, ақыл толып, толықсып тұрған азаматты толқынның астына көміп, үнін өшіру. Кімдердің мүдесі, кімдердің жоспары? Бұны елбасы Нұрсұлтан Назарбаев болған адамның хабары бар ма осы деп? Қазіргі үкімет басшысы, басқа да лауазым иелерінің хабары бар ма осы деп? Қазақстанның ұлттық қауіпсіздік комитетінің бастығы, елбасының ең сенімді серігі болған Кәрім Мәсім мырзаның, оғысы Қытай танушы, Қытай тіліне өте жеттік, ағылшын тіліне де жеттік, соғысының қабары бар ма осы деді? Бұл қалай болған? Сонда біз қандай ел болдық, қайда кетіп баратырмыз? Біздің жаңағы 30 елдің қатарына кіргеніміз, мәңгілік ел деген үлкен бағдарламалардың жемісі қайда? Жеңісі қайда? Сонда мәңгілік елдің 30 ел болу, дүниеде 30-дан астам елдің қатарына кіру, өркениетті елдердің адам құқығын аспанға көтерген елдердің қатарында болу, материалдық жақтан да, рухани жақтан да сондай елдерді қуып жету, солардың қатарында болу деген қайда? Мына біздің жұмысымыз қайда? Сонда біз сонда елдердің қатарына тырнақшаның ішінде осындай ұлтшылдарымызды соттап, жала жауып, күйе жағып түбіне жету ме? Біз сонымен жетеміз бе? Сонымен жаңағы дамыған елдердің қатарына қосыламыз ба? Мақұл, кеше алаш көсемдері Әлиқан Бөкейханов бастаған Мұстапа Шоқай шетелде барлығы империялардың, орыс қызыл империясының қылышынан бәрде құрбан болды. Қазақтың, алаштың көсемдері арманда кетті. Сол әлиқандар, әлиқан бөкейхандар, сол Смағұл Садуақастар жастай қылышынан қиылған, тірі тұрғанда, Ахмет Байтұрсындар тірі болғанда біздің күніміз қалай болар еді? Қазақтың көсегесі бұдан да ерте көгерер еді ғой. Қазақтың маңдайына сыймай кеткен қайран алаштың арыстандары ай. Ал бүгінші, бүгін біз тәуелсіз елміз ғой. Әлем таныған, дүниедегі 200-ден астам мемлекет бар десе, соның енді жартысынан астамы негізінен мойындаған. Әрқайсы елдерде біздің төтенше және өкілетті елшілігіміз бар. Елшілеріміз бар, елшілігіміз бар, консулдығымыз. Әлем таныған еліміз ғой. Көк байрағымыз бар,
Шегеріміз, шегеріміз шегендетілген. Ел таңбамыз бар, ән ұранымыз бар. Ел басымыз бар. Кең байтақ жеріміз бар. Ай, мынау кең байтақ жер ғой, жерге сыймай жатқанымыз жоқ қой. Судың үстінде де жапондар үлкен техникамен әлемді жаулап отыр ғой. Баратын жер жоқ, қара жер жоқ, судың үстінде, теңіздің үстінде. Мынау бес Франция сиятындай кең байтақ дала ғой. Асты үсті толған байлық. Бес Францияны асырайтындай байлық. Қасырдан қасырға жететіндей байлық. Енді осы бізге жетпей ме? Жер кең, қазақ бірақ уыс. Өзің аз қазақсың. Өзіңнен жұлдыздап шыққан, аңдыздап шыққан. Саусақпен санарлықтай ғана ұлтшылдарыңды маңдайынан сипап, алдыға жебегеннің орнына оны тебеген боп, ауыз ұмырнын қан қылып, қан жоса қып, қамаққа қамап, тергеуге алсақ не болдық? Қазақстан қазір әлем алдында, дүние жүзі алдында үлкен масқаралыққа ұшырады. Бұл біздің барлық басшыларымызға да, қосшыларымызға да сын. Әлем таныған, әлемдегі саясатта өзіндік орны бар. Елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың да қада бұл сын деп айтуға болады. Біздің билік, біздің азаматтар, өте-мөте құқық қорғаушылар әлдекімдердің тапсырмасын орындай ма? Қытайдың тапсырмасын орындай ма? Ресейдің тапсырмасын орындай ма? Жоқ, әлде бір одан да шалғай жерлердегі бір топтардың, немесе ел іш сыртында топтардың тапсырмасын орындай ма? Ақылың жетпейді. Осы Серікжан Білаш оқиғасынан кейінгі, одан бұрынғыларды біз айтпай-ақ қояйық, оны айтқандар бар. Серікжан Білаш оқиғасынан кейін көп нәрсеге күдікпен, күмәнмен қарайтын болды. Сұрақ қоямыз, жауап жоқ. Шексіз күңгірт дүние. Мына теңіздердің толқыны астында болады дейді өзендердің. Сол жылып ағып жатқан өзендер сияқты. Толқыны астында бізге беймәлім. Он аққуға бір басшы дейме қазақта. Сол сияқты әрқандай елдің көш байстайтын азаматтар бар. Осында ұлтшылдар болады. Серікжандай бір ұлтшылды жетілдіру үшін қазаққа қайда? Әлі біраз уақыт керек. Әрине, Қазақстанда мен бір Серікжан Біләшұлы ғана демеймін. Одан озық азаматтарда, онымен құйрық түстесіп қатарласып кеткен азаматтарда, оның артында оның өкшесін басып кеткен азаматтарда бар. Бірақ Серікжан Біләштің осы оқиғасынан кейін Алматы шаһарынан Астанаға барып талап ұшақпен апарып, оны тергеуге алып, оған қол қоймайтын қағаздарға қол қойғызып, ақ парақтарға қол қойғызып, оның жолын кескеннен кейін оның замандастары, оның артында өкшесін басып кеткен дарынды азаматтар қандай көңіл күйде болады? Ол ғана емес, Қазақстандағы жалпы халықтың жүрек шайлығып қалды. Бізге звоноктор түсіп жатыр. Қоңыраулар әр облыстан. Жылағандар бар. Жергілікті қазақтардан. Оралмандар емес. Жергілікті қазақтардан. Алтай мен Атыраудың арасы дейміз бе? Сол Алтай мен Атыраудың арасында міне менің соткімде барлығы да тұр. Аты жөнін деймін жазып қойып отырмын. Телефондарына дейін. Кеше бір аудио арызда Нұрсұлтан Назарбаевқа жазған екен. Павлодардың екі бастызында тұратын Алпысбаева Хадиша деген қаным.
Ел батыры мен мықты. Қытайдағы жағдайдың бүгіндай ушығуы, қызым саған айтам, келінім сен тыңда емес пе? Яғни қазақшаны қазақшаға тәржімаласақ, аударсақ, Қытайдағы бүгінгі зұлмат ертең Қазақстанға да келмей ме? Қытайда қазақты алқымын алған қазақ ертең Қазақстанға да ауыз салмай ма? Патша өзінің халқымен асқақ. Сержан Білаш сізге берген үлкен серігі Алла Тағаланың берген. Қорғаныңыз, қормалыңыз еді ғой. Деген сияқты сөздер бар. Керемет айтқан. Енді осы жерде тағы да биліктегілер бұлай ойлауы да мүмкін. Сержан Білаш деген осында 45 жаста қылыштай қылшылдап тұрған азамат екен. Өз өте дүниенің білімнің бәрін игерген екен. Өзінде жүректе бар екен, білім де бар екен. Өң десе өң, білім десе білім, тіл десе тіл, барлығы бар. Бес аспап бабындағы әшейін. Одан салсаң бұдан шығатын жүлделі жүйріктің біріне ұқсайды. Болашақта осы біздің билікте мұнорындарға шығып кетпей ме? Бұл мұндай болмай ма? Болашақта өзі Қазақстан азамат екен. Өзі халықарамен байланыста өте. Деген әлде бір қалтыраған күліктердің көлеңкесіндегі ойлардан келіп шыққан тапсырыс па деп тағы да ойлайсың. Бірақ бұл жерде бір нәрсені ашық айту керек. Біз білетін Сержан Білаш болса, ол билікке араласқысы келмейді. Ол заңгер, ол бизнесмен, ол тарихшы, ол тілмаш, ол елін жерін сүйген патриот, ол халықаралық құқық қорғаушы. Ол айтқан, мен билікке де еш уақытта араласпайым. Осы Қытайда соң қазақ қалғанға дейін күресуім керек. Жаза лагеріндегі 500 мыңнан астам қазақтың соңын қалғанға дейін, соңын біреу шығып болғанға дейін. Осыған кейін тауға шығып жылқы бағып кетеміз. Қойшының баласы ғой. Қазақтың барлығының арғы тегі де мал баққан Сахараның еліміз ғой. Сахараның елінен пайда болған. Бүгін кім болса да. Ал осыған қатарлас бізбен жұмыс жасайтын ұйымдар болса, қоғамдық ұйымдар болса, біз құбағып қуанамыз. Біз де шаршадық. Қайта солар бізге көмектесін. Жұмыла көтерге жүк жеңіл, қазақтың қайғысын мен ғана біз ғана арқалаймыз ба? Деген. Мен де бұрын айтқан бұларға. Сендер кішкене аттың ерін алып белінде көтереді ғой. Сол сияқты сенде аялдаңдар, демалыңдар кешке дейін. Алқынып кетпеңдер. Қазақ елі бар. Онда қоғамдық ұйымдар деген жетеді. Жаушылар одағы бар. Дүниежүзі қазақтар қауымдастығы бар. Тағы ұлттар ассамблеясы бар. Осылар айналысатын кезде келді. Егер Қытайдағы 3 миллион мен 5 миллионның арасында қазақтың тағдырын алаңдаса, соның ішіндегі 500 мыңнан астам түрмеде отырған жаза концлагерьдегі ит көрмеген қорлықты көріп жатқан бүгінгі фашизмдік жауыздық жасап жатқан Қытай қолыменен сол қазақтарға жанашса, қазақ елі сол қолынан келмей ме? Жаңағы ұйымдар арқылы істетуге болмай ма? Қоғамдық ұйымдар. Мейлі оған ішкі істер араласпасын, сыртқы істер араласады, енді оның міндеті. Басқа үкімет араласпасын дейік. Бұл мәселе парламенттерде Нұрлан деген жігіт, фамилиясын ұмытып отырмын, тағы да басқа жігіттер бір екі рет көтерді. Бірақ оның айтқанын ары қарай жалғастырып кеткен үкімет жоқ, жалғастырып кеткен парламенттің жоғары төменгі санатында олардың әріптесі жоқ. Жалғастырмады, олар айтты, бір жаңғырық құсап қалды. Бастауында қуандық. Жартастан шықты бір жаңғырық. Міне. Сонда жалпы Қазақстан жер бетіндегі жалпақ жаһандағы қазақтың қамқоры жоқшысы болу керек. Бірақ о дәрежеге келген жоқ. Мүмкін кемеліне келмей отырған шығар. Дей тұрғанмен талпынуға болады ғой. Әрекет жасауға болады ғой.
қолда барын теке қояды деген сияқты, қолында бар нәрсемен жұмыс істеуге болатын еді. Оған әрекет қылмады. Алла тағала әрекет қылса, соған қарай берекет береді деген бұрынғы үлкендер. Өмір өтеді, керуен жүреді. Өткен өмірдің ішінде барлығы да бар. Барлығына уақыт емші. Бұл да өтеді. Аз күндік дүние. Бірақ қамшының сабындай ғана қысқа ғұмырда қазақтың қадірін қазақ білу керек еді. Қазақ мемлекетінің келешегін ойлағанда, тәуелсіздіктің туырының биіктеуін ойлағанда, тәуелсіздіктің тамырын тереңге жайып қазақ елі әлемге өзін танытуын ойлағанда, олардың көшбасшылары алдыңғы легінде ұлтшылдар болмай, біз әлемге таныла алмаймыз. Бір нәрсенің басы ашық. Бұдан бұрынғы лекцияларда да, жиындарда да, сұхбаттарда да мен айтып жүрмін ақпарат құралдарында. Біз тәуелсіздікті аспаннан түсті демейміз. Бірінші, тәуелсіздік ата-бабаларымыздың қанымен, жанымен келді. Төгілген қанмен. Ең соңғы 400-ден астам көтерілістің, бұл Қазақстанда, қазақ еліндегі болған 400-ден астам көтеріліс. Мына жақтағы мына Қытай бодандығында, Шығыс Қазақиядағы және басқа елдердегі көтеріліс ол шексіз. Қазақтардың. Оны қоссаң тағы да бір 400 бар шығар. Содан астам көтерілістің. Ең соңғы көтеріліс қылышынан қан тамып тұрған Кеңестер одағын дірілдеткен. Көзім бадырайтып, ойын шадырайтып жіберген. Желтоқсан оқиғасы. Желтоқсандағы қазақтың қайсар қыздары. Міне, осында үлкен қан төгіспен келген тәуелсіздік. Ал енді осы тәуелсіздікті біз 30 жыл болды, 40 жыл болды, 50 жыл болды дейміз. Біз әлі өркениетті, кемелді ел болуымыз үшін бізге әлі көп нәрсе керек. Материалды жақтан демейін, рухани жақтан. Біз азғантай ат төбеліндей өзімізден шыққан ұлтшылдарды алақанымызға сала білуіміз керек. Соларды алақанымызға сала білсек, басқалардың қасқабағымен де есептесе бермейміз ағайын. Ел болғанның жөні екен деп, арқа басымызды кеңге салуға болмайды ағайын. Іргеңде миллиардтан астам Қытай. Мұн жақта іргеңде өзіміз кезе шекпеннен шыққан 70 жыл желкемізге мінген орыс, Ресей империясы тұр. Жаңағы Ресейде айғай салатын бір ұлтшыл бар ғой. Осы Қазақстанның Алматысынан кеткен. Жириновский. Сол Жириновскийдің бір айғайының өзі кей кезде біздің төңірегімізді таудан тас құлағандай күркіретіп жіберетін жағдай жоқ емес. О да шындық. Ол думадан бір айғай салса, біздің бірнеше күнгі асымыз кеңірдектен өтпесе де ұйқымыз қашып, мензен күйде қалатын жағдай жоқ емес. Ол шындық, ол туралы дәлелдер де жеткілікті. Ал сондай батырлар бізде жоқ па? Сондай батырлар бар. Жеріне өскейді он орайтын қазақтың білімді, білікті батырлары бар Құдайға шүкір. Солардың маңдайынан сипайық, соларды алақанға салайық, солардың қадіріне жетейік қазақ елі. Сонда сенің көсегің көгереді,
Көк байрағың аспандайды, ақ ордаң асқақтайды. Сонда қазақ елінің не қой үстіріне боз торғай жұмыртқалағандай тыныштық болады. Тағы да айтайын, тәуелсіздікке жеткен деген осы екен деп, арқа басымызды кеңге салуға болмайды. Тәуелсіздік біздің тағдырымыз. Ағайын, кешегі кеңестер одағының қылышынан қынадай қырылған қазақ ұлтшылдарының өмірін бүгін жымсыма дүниемен қайталамайық ағайын. Ол коммунистік кеңес одағы еді. Ол коммунистік Қытай компартиясы еді. Ол коммунистік Қытайдың халықтық партиясы еді. Мынау қазақ елі. Қазақ елінде қазақ ұлтшылдары тіпті жай бір қазақтың өксуге, өкінуге орын жоқ ағайын. Көріскенше күн жақсы, аспанымыз шуақты, халқымыз қуатты болсын ағайын.